бұл бауырлардың ойыны емес, татамидегі жолдастық кездесу болатын. Европа және әлем чемпионы атанып үлгерген Исмаил мені бұл жолда қапы қалдырды. Бүгінгі сюжетіміз де осы балғын балуан туралы болмақ. Алайда татамиге төселіп алған балақайдың шеберлігі ересек джитсерлерден кем түспейді. Қазір ол маған өзінің сүйікті әдісін көрсетіп жатыр. Бұл тәсілді тіс қаққан балуандар болмаса, орындайтын адам кем деген. Жас кезінен бастап осындай жеңістерге жетіп жатырмыз. Дисциплинаның арқасында. Қазақстан Республикасының чемпионы болды. Чемпионат Европа деген келді Москвада. Әлем чемпион деген келді Абу-Дабидан. Баланың спортқа деген құлшынысы ерекше. Ол джиу-джитсудан бөлек каратеге де бейім. Аз уақытта жекпе-жектің қос түрін қатар меңгеруін кішкентай чемпион былай түсіндірді. Мен каратемен және джиу-джитсумен қатар айналсамын, өткені әр ер адам өзін отбасын қорғай алу керек. Өскенде күшті жігіт болу үшін күнде жаттығып жүрмін. Спортқа 3 жасынан бастап келген Исмаил алғашында жарысқа қатысу үшін үлкен балалармен күресуге мәжбүр болған. Қазірде 5-6 жасар спортшылармен кілемге шығып, чемпион атанып жүр. Алға қойған мақсаты аз емес. Шәкірті осы бетінен таймаса, талай шыңды бағындырарына бапкерінің сенімі мол.